демек 11 бірінші есабымызда демек ә, мына үлкен болған санымызды екіге төртке беске тоғызға ға 25 беске бөлгендегі қалдықларды ә, сол қалдықтардың қосындысын тау деп қойыпты ге бөлсек неше қалдық қалады төртке бөлсек и солардың хаммасының қалдықтарын тауып қосып шығуымыз керек бірінші 2-ге бөлеміз 2-ге бөлу қағидасы ақырғы цифры жұпсан бөл. бөлген уақытымызда ақырғы сан нөл болып қалад ма қалдығы нөлге ке тең екіге бөлген кезімізде қалдығы нөлге тең болады қосылған төртке бөлу қағидасы ақырғы екі цифр еді ақырғы екі цифр төртке бөлінсе бұндай 4-ке төртке демек ақырғы екі 54 елу төртті төртке бөлетін болсақ елу төрт бөлінген төртіміз бірден болады төрттен алған уақытымызда бір мына төрт қасына келеді үштен береміз он екі алған кезімізде қалдығы екі болып қалады демек мынаның қалдығы екіге тең болады екен бес беске бөліну қағидасы ақырғы цифрын ә, нөл әке беспен таса бұндай салар беске бөлінеді и ақырғы цифрын бөліп көруіміз керек төрт бөлінген бес демек бірде бірден бере алмайсаң мынау төрттің өзі автоматически қалдық болып түсіп кетеді еді демек беске бөлген уақытымызда мына санды қалдығы төртке тең болады екен қосылған тоғызға бөліну қағидасы цифрларын қосып көреміз цифрлардың қосындысын үшке алты қосылса тоғыз тоғызға төрт қосылса он үш 13-ке 5 қосылса 18, 18-ге 5 қосылса 23 болады, 23-ке 4 қосылса 27, 27-ге 7 қосылса 40, 34 болады. 34-ке 8 қосылса 41, 41-ге 34-ке 8, 34 8 қосылса 42 деген, 42-ке 3 қосылса 45, 45 45-ке 5 қосылса 50, 50-ге 4 қосылса 54. Демек, бұл санымыз 9-ға бөлінеткен. Цифрларының қосылысы 9-ға бөлінсе, бұл нәрселер 9-ға бөлінеткен. Бұлардың цифрларының қосылысы 54 шықты, 9-ға бөлініп кетті, қалдығы 0 болып қалды. Қосылған 10-ға бөлінеді десе, ақырғы цифрын қарайтын едік. Ақырғы цифр 0 болатын болса, 10-ға бөлінеткен. Демек, қазір ақырғы цифрын 10-ға бөлген уақытымызда 4 автоматтық болып қала береді. Демек, онға бөлгенген кезімізде қалдық төрт болады жиырма беске бөліну қағидасы жиырма беске бөліну қағидасы ақырғы екі цифр жиырма беске бөлінсе бұндай соллар жиырма беске бөлінеді елу төртті біздер ақырғы екі цифрына қарай жиырма бес бойынша елу төртті жиырма беске бөлеміз екіден болады елу қалдығы төрт болып қалады бұда да қалдығы төртке тең болды енді сол қалдықларын қосып шығатын болсақ мынау ә, алты он он төртке тең ғой екен бұндай делінген вариант д да вариант кеткенгісі 12-ші есабымыз. 12-ші есапта 4-тің 12-ші дәрежесін 9-ға бөлгендегі қалдықты сұралады. Жуап шәрт емес, тек қалдық. Әр дегеніз қалдықты сұралады. Енді қалай бөлейміз. Демек, ә, кешегі модула ұсылу деген бар еді. Солдан пайдаланамыз. Ә, мұнаны 4-тің кубы деп сұрт бетіне мен шығараман ә, 4-ті деймен де бөлінген 9-ті. Егер мұна тасырма алып тастасақ дәрежелер көбейтіліп он екінші дәрежесін қайтадан береді енді қаусырманың ішіне дәрежеге көтеремін төрттің кубы бұл алпыс төртке тең 4 төртінші дәрежесі бөлінген тоғыз енді 64-ті сондай етіп жаюым керек мен біреуі тоғызға бөлінетін болып қалу керек яғни алпыс үш тоғызға бөлінеді қосылған бір сатылай төртінші дәрежесі бөлінген тоғыз деп қойған енді мына санымыз тоғызға бөлінеді деп тастап кете берсек болады модул ұсылу арқылы бізде де қалды бірдің төртінші дәрежесі бөлінген тоғыз бірді төртнш төрт мәрте көбейтсек бірге тең бөлінген тоғыз бірді тоғызға бөлген уақытымызда та, кішкентай сан болған үшін өзі автоматически қалдық болып қала береді демек бір бөлінген тоғызымыз қандай да бір жауап шығады ал қалдығы болса бірге тең болатұғын екен бұндай делінген вариант а варианты кейінгісі он үшінші мысалымызда нaтураl sonni дeyді 5-ке бөлгенде mas ravishda деyді бір һәм 3 деген қалдықтар қалады дейді демек мен x деген санды ке бөлген уақытымда біріншісінде бір жауап шыққан ал қалдығы бірге тең болған ал енді екінші санды мен беске бөлген уақытымда дейді қалдығы 3-ке тең болды дейді Бұл сonlарnыng квадраттарның yig'iндыsiнi дейді мына екі санның квадратларының қосындысын деп атыпты беске бөлген уақытымыздағы қалдықты біздерден сорап қойыпты енді сол x y қандай санлар екенін тауып аламыз қара біздер мынандай ә, қылып алып кетсек болады мына қалдықтың өзін x қа теңеп алып кетсек болады себебі сол бірді беске бөлген уақытымызда кішкентай ә, сан болғандығы себепті автоматически қалдығы бірге айналып кетеді демек біздеде қандай санды беске бөлгенде қалдық бір қалады дейді ә, бірдің өзін x қа теңеп кете берсек болады яғни иксіміз тең бір бірді беске бөлсек қалдығымыз автоматически бірге айналып кетеді ал игрегімізді біздер үшке теңеп аламыз ә, үшті беске бөлген уақытымызда қалдық және автоматически үшке айналып кетеді енді сол x игректерді тауып алған болсақ мыналардың орнына әкеліп қоямыз яғни x тің орнына 1 да кеп қойтып мысық 1 дің квадраты қосылған y тың орнына 3 да кеп қойтып 3 дің квадраты бөлінген 5 болады. Ішін есе қылған кезімізде ә, мынау 1 болады, мынау 9 болады. 9-ға 1 қосылса 10 болады. 10-ға 5-ті бөлсек 2 болады, ал қалдығы болса 0-ге тең болады ғой екен. Бұл вариантымыз E варианты. Ал қара, 14-ші есебімізде н деген санды жетіге бөлсек дейді қалдығы 5 шығады дей н деген санды жетіге бөлген кезімізде қалдығы 6-ға тең боладыон екен. енді бізде де н деген санға н деген санды, санды көбейтіп жетіге бөл жіберген кезімізде қандай қалдық шығады деп сұрап қойыпты біздеде енді бағана ұсылыуымызға қайтамыз қалдықтың өзін n-нің орнына қойып жіберуге болады себебі қалдығымыз беске тең бесті жетіге бөлген уақытымызда кішкентай сан болғаны үшін қалдық өзіне айналып кете береді екен н тең бес деп ал мді да орнына қойып жіберген кезімізде м тең жетіге деп алтыға депе алтыға деп алтының деп, өзін мға теңеп жіберетін болсақ алтыны жетіге бөлсек қалдық автоматически алтының өзі болып қалады демек қойып шығамыз н дегеніміз беске тең болған болса n-нің орнына мен 5-ті қоямын, көбейтілген m дегеніміз 6-ға тең болды. Мына m-нің орнына 6-ны қоямын. 2-ні көбеймесін 7-ге бөлемін. Көбейткен уақытымызда 30 шығады, бөлінген 7. Ә, 4-тен береміз, қалдығы 2 қалады, екен. Бұндай вариант бариян, да D вариант. Кейінгі есамызда, 15-ші есамызда үшке бөлінбейтұғын натурал санның кубын тоғызға бөлгенде қалдық қандай сан болуы мүмкін деп апты демек үшке бөлінбейтін сан бір бар ә, натурал сан деп екі бар ә, және кете береді да төрт төрт бес деп яғни yani, бөлінбейтін санның үшке бөлінбейтұғын натурал санның кубыны дейді демек бірді кубқа көтереміз кубыны тоғызға бөлгенде қалдық неше қалуы мүмкін дейді тоғызға бөліп көрейік бірдің кубын бір бөлінген тоғыз болады қалдық автоматически бір болуы мүмкін ал енді кейінгісінде екі екіншісінен кубқа көтеріп тоғызға бөліп көреміз бұл сегіз бөлінген тоғыз ә, бұл уақытта да қалдығымыз автоматически сегізге тең болады екен жауабы бір һәмде сегіз деген жауап болады ә, бұндай вариантымыз а варианты Демек, 16-да айтып қойыпты біздерге. 1, 2, 3, 4, 2-ке берген 34, 35-ке дейін дауам еткен. Со санды дейді. 20 кетмәк ете өзі қасыл бөлген соңды. 25-ке бөлгендегі біздерден қалдықты сұрап қойыпты. Демек, ұсы қалдықты тауамыз жиырма беске бөліну қағидасы ақырғы екі цифр жиырма беске бөлінсе бұндай санлар жиырма беске тұқын еді біздер отыз ті жиырма беске бөліп жібереміз сөйтіп қалдықты табуға болады өзінің бөліну қағидасы арқылы бірден берген кезмізде жиырма бес алсақ онға тең болады екен демек қалдығымыз онға тең деген жауап болады бұл д варианты ер он 624 деген санды қандай санға бөлгенде дейді? 41-ге тейін бөлінме, әне тейінді 41-ге тейін болады, қалдық есе 9-ға тейін болады. Кеше қалдықлы бөлінің формуласы А тейін Б көбейтілген Н қосылған Р деген. А деген 624-ке тейін бөлінуші. Кейінен қандай санға бөлгенде деп батыпты, Б белгісіз. Н деген бөлінме, әне тейінді 41 ге дейін деп атыпты. Қосылған R дегеніміз қалдық 9-ға дейін. Енді бұны тауып алуымыз керек. 9-ды мына қарама-қарсы белгіні өтеміз, өткереміз. -9-ы болып өтеді. Б көбейтілген 41. Ал жіберген кезімізде 615 қалады. Тең Б көбейтілген 41. 41 көбейту болып тұрған болса, мына тәрекке бөлу өтеді. 615 бөлінген 41. Тең Б болады. Бөлген уақытымызда батың жуанысы неше болады екен 15-ке тең болады ғой екен. Бұл Д варианты. Демек 18-ші сабақта барлық үш қаналы салдар ішінде 45-ке қалдықсыз бөлінеді дегендері нешта дейді? Бөліну тұрғылары неше? Енді біздің мынандай формуламыз бар. Квадрат қосымы мен жазып аламыз. Ең үлкен үш қаналы сан 999. Ең үлкен үшаналсам тоғыз жүз тоқсан тоғыз енді соны біздер қырық беске бөліп жіберуіміз керек ә, мынандай квадрат қосурма не дегенді білдіреді десе санның бүтін бөлігін ал дегенді білдіреді яғни yani, жауап үтір шығатын болса үтірдің алдындағы санды алуымыз керек енді тоғыз жүз тоқсан тоғызды біздер қырық беске бөліп жібереміз мынадан айырсақ екіден болады тоқсан алған уақытымызда тоғыз түседі мына тоғыз түсе тұғын болса және екіден болады тоқсан алған кезімізде тоғыз үтір береміз мына жаққа нөл келеді и және екіден бері жібереміз тоқсан болады енді т беретін болсақ мынандай қауыстырма тек қана үтірдің алды бетін ал дейді яғни жиырма екіні біздер алып кетеміз енді шартында айтып қойды барлық үш қаналы саллар деп бізде де мына формуламыз мынау арқылы табатын болсақ егер бұл бірден бастап тоғыз жүз тоқсан тоғызға дейінгі болған саллардың ішінде нешеуі қырық беске бөлінетінын тауып береді яғни бірден бастап 99-ға тоқсан тоғызға дейін болған салалардың ішінде жиырма екі данасы ә, не қылады екен біздерде қырық беске бөлінеді екен енді біздерде тек үш қаналы салалар дейді біздер солардан бірден бастап 99-ға дейінгі аралықтағы салларды алып тастауымыз керек қырық беске бөлінетін саллар яғни біздерде екі қаналы саллардікі керек емес ішінде бөлінген қырық бес демек тоқсан тоғызды қырық беске бөлген кезімізде Жаңа тоқсан 99 бөлінген 45 деп бөліп аламыз екіден береміз 90 болады 60 тастсақ тоғыз болады үтір берсек нөл болып екіден болады мынандай қаусырма айтады тек қана үтірдің алды бетіндегі санды ал дейді н екіні аламыз екі дана бірден бастап 99 ға дейінгі болған салардың ішінде екеуі ғана қырық беске бөлінеді екен демек біреу біреуінен алып тастайтын болсақ 22 алынған екі дегеніміз жиырма Ә, енді пайда болды де тек қана үш қаналы санлардың ішінде 45 беске бөлінетін жиырма дана сан бар екендігі белгілі болды бұл б варианты демек кейінгі он тоғызыншы есабымыз он тоғызыншы есабымызда екі жүз он екі деген санды қандай да бір санға x деген санға бөл дейді қалдығы бір сан шықсын дейді бір мың тоғыз жүз тоқсан бірді қандай да бір игрк деген санға бөл дейді қалдығы және р деген екеуі де теңдей жауап шықсын дейді үшіншісінде бір мың сегіз жүз бесті қандай да бір қалеген бір зет деген санға бөл дейді қалдығы және үшеуінде де бірдей болсын дейді да үшеуінде де бірдей жауап шығу керек қайсы варианттағы санға мына үшеуін де бөлсек дейді қалдық бірдей болады деп қойыпты ә, мен сразу д да, варианттан ә, тексеріп көремін ә, варианттардың бірін сілер бөліп көруіңіз ә, бөліп көруіңіз керек болады мен сразу уақыт кетпеу үшін д да, вариантынан тексеріп кетемін екі мың бір жүз қырық алтыны отыз бірге бөлетін болсам мынадан айырамын жетіден берсек асып кетеді алтыдан болады алты он сегіз алған уақытымда сегіз екі қалама ма алты болса ешеден берсек болады 9-дан берсек 9 27. жеті алған уақытымызда қалдығы жетіге тең болатығын екен демек кеңгісінде, 1991-ді енді сол 31-ге бөліп көреміз мына үшеуінен бөліп көреміз керек үшеуінен бөліп көрген кезімізде қалдық бірдей шығу керек қазір біріншісін бөлген кезімізде жеті шықты екіншісін бөліп көріп жатырмыз демек және алтыдан беремін бір шығады алған уақытымызда үш қалды бір қалды мына бір түседі бжүз бір нешеден берсек болады төрттен беріп көрейік төрт он екі алған кезімізде бұда да қалдық жеті шықты кейінгісінде бір мың бөлеміз отыз бірге общий айырамыз нешеден берсек болады тоғыздан берсек асып кетеді екен алтыдан ә, берсек асып кетеді бестен береміз бес он бес болды алған уақытымызда бес қалды мынау екі қалды мына бес түсетін болса нешеден берсек болады тоғыздан берсек асып кетеді сегізден беріп көрейік сегіз жиырма алған уақытымызда қалдық жетті үшеуінде де бірдей сан болды қайсы вариантты бөлген уақытымызда десе д варианты бөлген уақытымызда